Павлодарда айықтырғышқа жабылған ер адам мерт болды. Үйінен өз аяғымен кеткен, оны табытпен әкелген. Марқұм түрлі дене жарақаттарынан ауруханада қайтыс болыпты. Ал оны жақындары ұрып соққан деп отыр. Күлжан Медейдің жолдасынан айрылғанына 2 айға жуықтаған. Марқұм жиі ішімдік ішкендіктен учаскелік полицейді шақыруға мәжбүр болыпты. Алайда оның соңы өліммен аяқталатынын білмедім деп отыр. Үйден учаскеге әкетті ғой. Енді ол кісі жауап беру керек қой. Қайда барып ұрды, қайда не істеді деген. Сап-сау әкеткен кісіні сабап өлтіріп отыр. Сараптамада сау жер жоқ кісіден. Ол кісінің енді апарған кезде өз 1 сағат, 2 сағат па шамасында қайтып кеткен. Бас деген майсық қалған. Өні бойдан түгі жоқ, сап-сау кеткен кісі. Ол соғырша неге оны жәбірлеп сабайды? Марқұмның артында 6 баласы жетім қалды. Үлкені кәмелет жасына енді ғана толса, кішісі 2 жаста. Қызының айтуынша, бұл өлімге ауылдың учаскелік полиция қызметкерінің қатысы бар. Өйткені ол кісі үйден кеткен кезде бауырының көзінше ұрған. Бауырының көзінше ұрып тұрғаннан кейін ары қарай әкеткеннен кейін не істемейтінін ешкім кепіл білмейді ғой. Не киген курткасында, кофтасында бәрі қан, ешқандай сау жер жоқ. Ал айықтырғыштағы дәрігерлер оның орташа масан күйде жеткенін айтады. Денесінде зорлық іздері болмаған деп отыр. Дежурным врачом. Кезекші дәрігер оны тексерген кезде басында ескі жарақаты болған анықталды. Оны тіркеу кітапшасына жазып қойған. Содан Екібастұз қаласының айықтырғышына жатқызылды. Таңертең дәрігерлер оның қысымы күрт төмендеп кеткенін және есін жоғалтқанын байқаған. Содан бірден жедел жәрдем шақырды. При этом, когда дежурный врач осматривал пациента в затылочной части головы, у него была выявлена ушибленная рана. Марқұмға дәрігерлер бірнеше рет операция жасаған, алайда құтқарылмапты. Ақ халаттылар қатты соққыдан миына қан құйылғанын айтқан. Полиция марқұмның өліміне байланысты қылмыстық іс қозғаған. Ал полиция қызметкеріне қатысты қызметтік тексеру жүргізіліп жатқанын хабарлады. При осмотре врачом. Дәрігерлер оны тексерген кезде денесінде және басында жарақат іздері болмаған. Қазіргі уақытта тексеру жүргізіліп жатыр. Айықтырғыштағы бейне бақылау камерасынан оның өзін бірнеше рет құлап, басын соққаны түсіп қалған. Мужчина неоднократно падал и ударялся головой. Марқұмның туыстары оның өліміне себепкер болған кінәлілер жазадан сытылып кетеме деп қорқады. Сол себепті де учаскелік полицейдің үстінен арыз жазған. Айгүл Мырқымжанова, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.